страйк Актауда қандаланың уынан тағы бір отбасы зардап шекті. Жеткіншектің жағдайы ауыр. Көпқабатты үйдің бірінші қабаттағы пәтерінде зиянкестерге қарсы дезинфекция жасалған. Салдарынан екінші қабатта тұратын 5 адам ауруханаға жеткізілді. Екі ересек адам мен тағы 2 жас өспірімге алғашқы көмек көрсетіліп үйлеріне жіберілді. Ал 11 жастағы жеткіншек жағдайы ауыр болған соң дәрігерлердің бақылауында. Айналасы бір аптаның ішінде осындай 2 оқиға тіркелді. 5 күн бұрын қандаланың уынан 2 бала қайтыс болған еді. Бір үйдің үш баласы келіп түсті. Түскен кезде жалыптары баланың әлсіздіктеріне, бас айналуына және ұйықтай беруіне шағымданып түсті. Түскен кезде бірден кезекші реаниматологтармен, дежурный педиатрмен бірге қаралды балам. 2 бала үйіне жіберілді. Үшіншісі бізде 13 жаста, бізде жатыр, қазір 13 жаста қыз балам. Оның да қазіргі кезде жалпы жағдайы тұрақты, емін алып жатыр.